Барлыктарыңызга сәлем оқушылар. Қалдан қалай? Бүгін біз міне сабағымызды жалғастырамыз. Lesson 18 Present Simple to be question. Біз алдында to be етістігін болымды сөйлем мен болымсыз сөйлемді үйреткен болатынбыз, иә? Бүгін енді осы to be етістігі болған кезде сұрақты қалай қояды екеміз сол жайлы өтетін боламыз. To be етістігін білесіздер, иә? Жалпы осы шақта бізде to be етістігі үшке бөлінеді, иә? Ол I үшін M болады. You үшін A болады. You are. We are. They are. He is. She болған кезде is. Және it болған кезде is болады деген, иә? Мына үшеуі жекеше тұр, мына үшеуі көпше тұр, мына өзінше жеке мен болған кезде am болады. Болымсыз болған кезде біз осының артына жай ғана not сөзін қойып шығатынбыз, иә? I am not, you are not, we are not, they are not, he is not, she is not, it is not деп қоятын боламыз. Енді сұраулы сөйлем болған кезде қалай болады? Сұраулы сөйлем болған кезде біз есімдікпен осы to be-дің орнын ауыстыра саламыз жай ғана. Сонда бірінші am, содан кейін барып I болады. Сол кезде не болады екен? Am I, бірнесе деп айтатын болсақ, ар жағында сұраулы сөйлемге айналып кетеді екен. Мына жерде you are-ның орнын ауыстырамыз да are you болады. Білдіңіз бе? Оп-оңай. Are you? Ол уже сұраулы сөйлем болып кетеді. Яғни мына жерде you are деген сен бір жердесің немесе бір кейіптесің деп айтатын болсақ, you are not деген ол сен бір жерде емессің немесе бір кейіпте емессің деген сөз білдіреді. Are you деген яғни сен сол жердесің ба немесе сол кейіптесің ба деп сұрақ қою үшін міне осылай орнын ауыстырып алдына шығара салады екенбіз to be-ларды. Бұл жерде де are we болады, иә? Оп-оңай. Are we? Мына жерде A, яғни A алдына шығады. They болады. Содан кейін бұл уже автоматты түрде сұраулы сөйлемге айналып кетеді. He is болымды, he is not болымсыз, is he сұраулы болып кетеді. Бұл жерде де тура солай. Яғни is алдына шығады, he екінші айтылатын болады. Бұл жерде is she болады, иә. Is she болады, сонда сұраулы сөйлем болып кетеді, иә. Мына жерде is алдына шығады, одан кейін it келеді. Бұл да алдына шықса, міне көрдіңіздер ме, to be етістігі егер алдында бірінші тұратын болса, онда бұл сөйлем сұраулы сөйлем болып кетеді екен, иә. I am, am I, you are you, we are we, they are they, he is he, she is she, it is it болады екен. Түсінікті ғой, иә? Бәрі түсінікті деп ойлаймын. Олай болса бірінші мысалымыздан бастайық. Бірінші мысалымыз мен кешіктім ба, мен кешігіп жатырмын ба. Am I late? Am I late? Late деген біз алдында өткен болатынбыз, иә? Кеш, кешігу деген мағынаны білдіреді. Am I late? Мен сұраулы сөйлем болады, кешіріңдер. Нүкте қойыппын ғой. Am алдына шықты. I, яғни мен етістік, late кешігу. Am I late? Орысша айтқан кезде я опаздываю, мен кешігіп жатырмын ба деп. Бұл балалар кешігу, яғни ағылшын тілдерінде етістікке жатпайды екен. Яғни бұл кәдімгі to be етістігіне жатады екен, сол үшін де біз осы to be арқылы айтамыз. Am I late деп. Сен оқушысың ба? Сұрақ қалай болады? Сен деген бізде you, иә? Ал you-дікі бізде a. A алдына шығады. Are you? Егер бір адамға айтып ататын болсақ, a pupil. A pupil деп артикльмен бірге қойып айтады екен. Are you a pupil? Ал егер сендер оқушыларсыңдар ма деп айтатын болсақ, онда are you pupils болатын еді, иә? Артикль қоймай pupil-ға s-ті қосып көпше түрде айтатын едік.
Сендер. Ал бу жерде сен окуучусуң ба деген сурак келип тур экен. Боюң узун ба? Яны биз өткөн жолу сабактарда өткөн болдум, э? Боюм узун деген I'm tall, боюм узун эмес I'm not tall. Ал дегенде сенин боюң узун ба деген are you, яны сенин деп айтабыз, э? Are you tall? Are you tall? Боюң узун ба деген маанада билдирет. Яны сенин. Немесе сендердин. Үйдөсүң ба? Яны сен үйдөсүң ба? Немесе сендер үйдөсүңдөр ма? Ол калай болады? Тоже а болады. Are you, яны сендер at home? Бул сендер үйдөсүң ба деген суроолу сөйлөм пайда болот экен, э? Оп-оңой. Are you at home? Сендер үйдөсүңдөр ма? Сен Қытайдан болансың ба? Яғни бір жақтансың ба, иә? Қытайдансың ба? Сен немесе сендер Қытайдансың ба? Бұл да а арқылы жазылады, себебі сен немесе сендер жайлы айтып тұр, иә? Are you, яғни бір жақтан білдіру үшін біз нені жазады екенбіз? From, to, ол бағыт-бағдарды бір жаққа, ал from деген ол бір жақтан деген. Яғни арт жақтан, бір жақтан деген мағынаны білдіреді. Сонда are you from China дейтін болса, Қытайдансың ба? Are you from China? Are you from China? Сен Қытайдан боласың ба? Біз қалай жауап береміз? No, I'm not. I'm not from China. I'm from Kazakhstan деген сияқты солай жауап береді екенбіз. Яғни сен деп сұрайтын болса, егер сендер деп сұрайтын болса, барлықтарыңнан онда біз деп жауап береміз, иә? No, we aren't. We are not from China. We are from Kazakhstan. Егер бірнеше адам тұратын болсаңдар. Келесі, біз студенттерміз бе? Мына жерде енді сендер деп сұраса, енді біз студентпіз бе деп сұрақ қалай қоямыз? Біз деген біздікі, ол да көпше тұр, иә? Көпше тұр болса, сұрағы неден басталады? А-дан басталады. Are we, яғни біз сондаймыз ба? Біз осы жердеміз ба деген сияқты. Are we students? Ол кезде уже көпше тұр деп. Students көпше, студенттер деп айтамыз. Are we students? Біз студенттерміз бе? Оп-оңай, иә? We are students десек, біз студенттерміз деп айтамыз. Ал орындарын ауыстырсақ, are we students десек, біз студенттерміз бе деп сұрақ қоямыз. Біз жақсы балалармыз ба? Яғни біз деп тұрмыз, иә? Are we жақсы, good, яғни children. Мына child деп келетін болса, онда ол балалар бір бала болып саналады. Бір бала, children дегенді болса, балалар, орысша айтқан кезде дети деген сөз. Жақсы ма? Children, дети. Мальчики деген сөз емес, дети деген сөз. Мальчик деген ол бізде boy ғой, иә? Boy. Boys тоже балалар болып айта аламыз, иә? Boys дегенді балалар деп айтамыз. Бірақ children деген орысша мағынадағы ол дети деген сөз. Жақсы ма? Are we good children? Біз жақсы балаларымыз ба? 8-ші сұрағымыз, олар жақсы оқушылар ма? Олар жақсы оқушылар ма? Енді олар деп тұрмын. Олар дегенде бұл сөзде есімдікте көпше тұр, иә? Сол үшін неден бастаймыз? Are they. Олар деген бізде they, иә? They деген көпше тұр, сол үшін are they болады. Олар жақсы оқушылар ма? Good оқушылар, pupils. Pupils. Are they good pupils? Олар жақсы оқушылар ма? Мысалы, сен жақсы оқушысың ба деп, жекеше түрде a pupil болды. Иә? Yeah? A pupil. Олар жақсы оқушылар ма? Good pupils. Бұл жерде артикль қойылмайды. Pupils себебі оқушылар зат есім уже көпше түрде келіп тұр. Сол үшін артикль қоймайды екенбіз. Are they good pupils? Олар жақсы оқушылар ма? Келесі, олар мектепте ме? Яғни, олар мектепте деп айтқан they are at school. Иә, олар мектепте. Ал енді олар мектепте ме деп сұрақ қоятын болсақ, are they болады екен жай ғана. Are they at school болады. Are they at school? Сұрау сөйлем бе айналып кетеді. Are they at school? Олар мектепте ме? Олар дәрігерлер ме? Are they, тура солай,
дәрігерлер ме? Are they doctors? Я, ешқандай бұл жерде артикль қоймаймыз. Себебі дәрігерлер деп S әрпімен көпше түрде айтып тұрмыз. Себебі бізде есімдік олар. Олар болған кезде біз мынаны зат есімді көпше түрге айналдырады екенбіз. Are they doctors? Олар дәрігерлер ме? Олар сенің ата-аналарың ба? Олар сенің ата-аналарың ба? Сенің ата-аналарың деген your parents. Олар сенің ата-аналарың, they are your parents болады. Ал енді олар сенің ата-аналарың ба деген сұрақ. Are they болады. Are they your parents? Көпше түрде. Are they your parents? Олар сенің ата-аналарың ба? Сұраулы сөйлем болып кетеді. Иә? Біз кешігіп жатырмыз ба? Тоже көпше түр. Көпше түр. Are we late? Жаңа мен кешігіп жатырмын ба? Am I late? Біз кешігіп жатырмыз ба? Are we late? Естеріңізге сала кетейін балалар. Late, кешігу, кешікті, не істеді, қайтты деген іс-қимыл сияқты бізде етістік болып саналатын болса, ағылшындарда бұл late деген етістікке жатпайды екен. Міне осындай сөздер бар, етістікке жатпайтын, оны to be арқылы қолданылады. Міне ондай етістіктерді мен сіздерге айтып отырамын, соны осы to be арқылы қолданып отыру қажет болады. Жақсы ма? Are we late? Сұраулы сөйлем. Біз кешігіп жатырмыз ба? Ол сенің анаң ба? Міне, уже жекеше түрге өттік, е? Ол деп. Ол сенің анаң ба деген кезде жекеше түр. Is she? Сұрақ. She is your mother. Ол сенің анаң. She is not your mother. Ол сенің анаң емес. Is she your mother? Ол сенің анаң ба? Сұраулы сөйлем. Жасма? Ол деген бір адам, сол үшін біз is-ді қолданып отырмыз. Түсінікті ғой, балалар? Ол оқушы ма? Тоже қыз баланы алатын болсақ, is she? Мына жерде уже оқушы деген зат есім, сол үшін алдына артикль қоямыз, е? A school girl. Яғни she болғандықтан school girl болады. Жасма? На жерде mother деген тоже зат есім, бірақ балалар міне менің, сенің, оның заты болатын болса, онда артикль қоймаймыз деп алдында айтқан болатынбыз, иә. Мына жерде менің, сенің деген не жоқ. Сол үшін зат есімнің алдына артикль қойып отырмыз. Is she a school girl? Ол оқушы ма? Ол сенің әпкең бе? Ол сенің әпкең бе? Яғни әпке бол деген әпке деп айтып отырмыз. Сол үшін she-ді қолданамыз, иә. He деп қолданбаймыз, ол сенің әпкеңді. Ол он твоя сестра деп орысша айтпаймыз ғой. Она твоя сестра деп айтамыз, иә. Сол үшін де is she your sister? Ол сенің әпкең бе? Is she your sister? Ол сенің әпкең бе? Ол сенің ағаң ба? Бұл жерде де бір есімдік бір адамнан тұрады. Сол үшін аға деп тұр. Аға деген ол ер бала. Сол үшін he деп бастаймыз. Is he your brother? Ол сенің ағаң ба? Is he your brother? Сұраулы сөйлейміз. Ол Англиядан ба? Көрдіңіздер ме? Қай жақтан екенін білдірді үшін, е? Ол Англиядан ба? Ол деп ер баланы айтып отырмыз. Сол үшін is he Англиядан деп айту үшін не қолданамыз? From деп қолданамыз. From England. Is he from England? Ол Англиядан ба? Келесі. Оның жасы онда ма? Ол он жаста ма немесе? Сұрақ. Сұрақ болғандықтан біз is-ді алдына шығарамыз. Ұмытпаңыздар, иә? Is he 10 жаста ма? Is he 10?
Eski ten деп гана айтууга болот. Ол онда ма деп. Иә? Ал эгер 10 жаста ма деп айтатын болсак, онда толук жазабыз. Years old. Years деп токтоп калууга болмайт. Years деп айтатын болсак, онда old деп бирге кошуп айтуу керек. Мына экөө бирге жүрөт, жаксымы? Eski 10 years деп токтоп калууга болмайт. Eski 10 years old деп айтуу керек толук. Немесе eski 10-ден токтоп керек. Eski 10 ол онда ма деп. Жаксымы? Келесі сұрақ. Бұл сенің сөмкең бе? Бұл сенің. Бұл жерде уже адам емес, бір затты айтып отырмыз, иә? Бұл сенің сөмкең бе? Бұл деп бір затты айтып отырмыз, сол үшін it болады. Бірақ, сұраулы сөйлем болу үшін is алдына шығады да, is it сенің сөмкең бе? Your bag. Не үшін bag-тың алдына біз артикль қоймай тұрмыз? Себебі менің сөмкем, сенің сөмкең, оның сөмкесі деген сияқты сөздер келіп тұр, мына жерде сенің сөмкең. Яғни кез келген сөмке емес, сенің сөмкең деп тұрмын, сол үшін артикль қойылмайды. Is it your bag? Мынау сенің сөмкең бе? Деп сұраймыз, иә? Иә, менікі болса, yes, it is my bag. Ол менің сөмкем. Егер менің сөмкем болмаса, it is not my bag деген сияқты. Бұл менің сөмкем емес деген сияқты. Жақсы ма? Келесі, бұл столдың үстінде ме, партаның үстінде ме? Бұл партаның үстінде ме? Бұл деп бір затты айтып отырмын. Is it партаның үстінде? On. On деген үстінде білдіреді, иә? On the desk. Кез келген партаның үстінде емес, нақты бір партаның үстінде ме деп сұрап тұрмыз. Is it on the desk? Бұл партаның үстінде ме? Сұрақ, иә? Алдында біз өткен болатынбыз. It is on the desk. Бұл партаның үстінде деп. It is not on the desk. Немесе, it isn't on the desk деп айтқан болады. Бұл партаның үстінде емес. Ал енді сұраулы сөйлемі, is it on the desk? Бұл партаның үстінде ме? Келесі сөйлеміз, бұл бақшаның ішінде ме? Қазірше балалар оңай болу үшін осындай есімдіктерінен жазып үйреніп аламыз. Бірінші, he, she, it деген сияқты. Одан кейін ақырын-ақырын осы иттің орнына басқа сөздерді қолданамыз кәдімгідей уже. Is it бұл деген кезде нақты не айтып отырмыз? Мысалы, мысық па, ит па деген сияқты. Доп па кез келген мысалы. Мысалы, менің добым, менің итім, оның иті деген сияқты басқа сөздерді қолданамыз. Қазір бірінші үйреніп алу үшін осындай оңай есімдіктерден үйреніп аламыз бірінші. Is it бақшаның ішінде ме? Ішінде деген бізде in, иә? In the garden. Міне, on үстінде, in ішінде. Яғни, is it in the garden? Яғни, бұл бақшаның ішінде ме? Яғни, бұл бақшада ма? Немесе, иә? Келесі сұрағымыз, бұл столдың астында ма? Бұл столдың астында ма? Тура солай. Is it? Иә? Енді астында. On деген үстінде дедік, in деген ішінде дедік, астында деген бізде on деп болады екен. On the stall the table. Under the table. Is it under the table? Бұл партаның астында ма? То есть, кешіріңдер, парта емес, столдың астында ма? Мынау бұл партаның үстінде ма? Мынау бұл бақшаның ішінде ма? Бұл столдың астында ма деген сұрақ. Түсінікті ғой, иә? Себебі is алдында тұр. Қолың бос емес па? Орысша айтқан кезде занят. Быть занятым, иә? Көрдіңіздер ме? Яғни бос болмау. Бос болмау бізде busy деген сөз екен. Сол үшін сен деп сұрап тұрмыз. Яғни онда не болады? А болады. Are you? Яғни сенің қолың бос па? Are you busy? Busy деген, яғни бос болмау. Быть занятым орысша айтқан кезде. Are you busy? Ты занят? Орысша айтқан кезде. Ты занят? Қолың бос емес па деген сияқты мағынада. Жақсы ма? Бақыттысың ба? Are you happy? Happy деп білетіндерсіңдер, иә? Are you happy? Бақыттысың ба? Be happy, быть счастливым. Бақытты болу. Көрдіңіздер ме? Болу деп айтып отырмыз. Бақытты болу сол үшін не болады? Түбі етістігіне жатады екен. Are you happy? Сен бақыттысың ба?
Sen osındasın ba? Yani osında bolu, тоже. Tübiyetsizlikpen aytılat. A, sıraulu söylem. Are you osında here? Yeah? Are you here? Sen osındasın ba? Міне, осымен балалармен 25 сөйлемнің бәрін бітірдік. Енді, балалар қараңыздар. Бұларға ответ, қысқа ответ қалай болады? Біз алдына сұраулы сөйлем өткен кезде, қысқа жауапты қалай қайтаратын боламыз. Мысалы, am I late? Мен кешігіп жатырмын ба? Yeah болса, yes you are. You are. Yes you are. Yes you are деп қана тоқтай саламыз. Немесе you aren't. You are. Немесе aren't. You aren't. You aren't. Жоқ, кешігіп жатқан жоқсың. You aren't. No, you aren't. Are you a pupil? Бұл жерде уже сен оқушысың ба деп тұр, иә? Бұндай жағдайда I am болады. I am. Yes, I am. Немесе I'm not. Немесе I am. No, I'm not. Жоқ, егер оқушы болмасаңдар, no, I'm not деп айтасыңдар. Егер оқушы болсаңдар, yes, I am деп. Қысқаша жауап. Are you tall? Yes, I am. No, I'm not. Немесе are you at home? Үйдесің ба? Yes, I am. Үйдемін. No, I'm not. Үйдемеспін. Are you from China? Yes, I am. Қытайдан боласың ба? Yes, I am. Yeah, Қытайдан. No, I'm not. Жоқ, Қытайдан емес. Немесе, сендер Қытайдансыңдар ма деп сұраса, are you from China деп, мысалы, көп адамға сұраса, yes, we are. Yes, we are. Yeah, біз Қытайдамыз. Yes, we are. Немесе, no, we aren't. No, we aren't. Are we students? Біз студенттеріміз бе? Яғни, біз студенттеріміз бе деп сұрап тұрмыз, иә? Ондай жағдайда, yes, сендер студентсіңдер деп жауап береміз, иә? Yes, you are. Немесе, no, you aren't. Are we good children? Біз жақсы балаларымыз ба? Yes, you are. Yeah, you are. Сендер жақсы балаларсыңдар деген мағынаны білдіреді уже. Қысқартып айтқаныңызда. No, you aren't. Жоқ, жақсы балалар емессіңдер. Are they good people? Pupils? Олар жақсы оқушылар ма? Yes, they are болады. Бұл жерде. Yeah, олар жақсы оқушылар. Yes, they are. Немесе, no, they aren't. Are they at school? Олар мектепте ме? Yes, they are. Yeah, олар мектепте. No, they aren't. Жоқ, олар мектепте емес. Are they doctors? Олар дәрігерлер ме? Yes, they are. No, they aren't. Жоқ, олар дәрігерлер емес. Are they your parents? Олар сенің ата-аналарың ба? Yes, they are. Yeah, олар менің ата-аналарым. No, they aren't. Жоқ, олар менің ата-аналарым емес. Are we late? Біз кешігіп жатырмыз ба? Yes, you are. Yeah, кешігіп жатсыңдар. No, you aren't. Жоқ, кешігіп жатқан жоқсыңдар. Is she your mother? Ол сенің анаң ба? Yes, she is. Yes, she is. Yeah, ол солай деген сияқты. Yes, she is. Yeah, ол менің анам деген мағына. No, she isn't. Жоқ, олай емес. Жоқ, ол менің анам емес. Is she a school girl? Ол оқушы ма? Yes, she is. Yeah, оқушы. No, she isn't. Жоқ, оқушы емес. Is she your sister? Ол сенің әпкең бе? Yes, she is. Yeah, ол менің әпкем. No, she isn't. Жоқ, ол менің әпкем емес. Is he your brother? Ол сенің ағаң ба? Yes, he is. Yeah, ол менің ағам. No, he isn't. Жоқ, ол менің ағам емес. Is he from England? Ол Англиядан ба? Yes, he is. Yeah, ол Англиядан. Yeah, сол жақтан. No, he isn't. Жоқ, ол жақтан емес. Is he 10 years old? Yes, he is. Ол онда ма? Yes, he is. Yeah, солай. No, he isn't. Жоқ, олай емес. Жоқ, онда емес деген мағына. Is it your bag? Бұл сенің сумкаң ба? Yes, it is. Yes, it is. Yes, олай. Yeah, ол менің сумкам деген мағына. No, it isn't. Жоқ, олай емес. Ол менің сумкам емес деген мағына. Is it on the desk? Бұл партаның үстінде ме? Yes, it is. Yes, олай. Партаның үстінде. No, it isn't. Жоқ, олай емес. Партаның үстінде емес деген мағына. Is it in the garden? Бұл бақшаның ішінде ме? Yes, it is. Yes, олай. No, it isn't. Жоқ, олай емес. Is it under the table? Бұл столдың астында ма? Yes, it is. No, it isn't. Жоқ, олай емес. Are you busy? Яғни, сен занятсың ба? Yes, I am. Яғни, мен занятпын. Yes, I am. Yeah. No, I'm not. Жоқ, мен занят емес. Немесе, көпше түрде, егер сендер
Мугалимдерин келип, бүкүл класстан сураса, сендер колдорун бош эмес па, занятсыңдар ма деп, are you busy деп бүкүл класстан сураса, баарыбыз кай жооп беребиз? Yes, we are. Yeah, биз занятбыз. No, we aren't. Жок, биз занят эмеспиз. Неге байланышты? Сураган адам канча адамдан сурап турганга байланышты. Are you happy? Деп мисалы эки адамдан сураса, я? Ерлі зайыптылардан, мысалы, әйел мен күйеуден сендер бақытсыңдар ма деп сұраса, yes we are деп жауап береді. Немесе no we aren't деп жауап береді. Ал егер жалғыз адамнан сұраса, сен бақытсың ба деп, are you happy деп. Мысалы, бір ініңе, иә, ойыншық әпересің де, бақытсың ба деген сияқты. Are you happy десе, не деп жауап береді? Ол жалғыз өзі, yes I am, иә, мен бақыттымын. Ұнамаса, no I'm not деген сияқты жауап береді. Are you here? Осындасың ба? Сен осындасың ба? Yes, I am. Я, мен осындамын. No, I'm not. No, I'm not here. Жоқ, мен бұл жерде емеспін. Are you here? Сендер осындасыңдар ма? Yes, we are. Я, біз осындамыз. No, we aren't. Жоқ, біз осында емеспіз. Міне, түсінді ғой, балалар. В общем, сұраулы сөйлем болу үшін, to be етістігінде, онда біз to be етістіктерін үш түрлі, үш формасы бар, yeah? Present simple-да үш формасы бар, ол am, are, is. Міне, осы сөздер сөйлемнің алдына шығады екен де, сұраулы сөйлем құрады екен. Және тағы да бір айта кететін жел. Late, быть, жена, кешігу, сосын busy деген сияқтылар, яғни ол to be етістігіне жатады екен, to be етістігімен айтылады екен. Былай, мысалы, I late, I don't late деп айтуға болмайды екен, иә? Хотя біз кешігу деп, біз как етістік ретінде қолданамыз, иә, қазақ тілінде, ал ағылшын тілінде, шет тілінде кешігу деген to be етістігімен айтылады екен. Олай болса, балалар, келесі сабаққа дейін барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Түсінбеген сұрақтарыңды WhatsApp-тан менен сұрай бересіңдер. Олай болса, барлықтарыңызға сәттілік. Сау болыңдар.